Сіздермен бүгін Еркеназ және бүгінгі видеода сіздермен Тока Бока сериалдарын түсіретін боламын. Бүгін біз Тока Бока сериалдарынан біз бүгін әкеміздің туған күнімізге дайындалатын боламыз. Біз бастамас бұрын лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. То есть біз емес, мен. Кеттік. Так, қызым, мен аяқты бүкіл мебельдерімді алып, екінші этажға қойып қойдым. Так что қазір осы жаққа, осы комнатаға күшті праздничный стол жасап қоямыз. Жарайды, анашым, бұл жаққа қонақтар келеді ме? Иә, келе ма осы? Конечно, келеді. Әкенің достары және мама, папалар келеді. А, только достары келетін шығар. Давайте, жүріңдер, приступаем. Анашым, мына жаққа үлкен стол қояйық та. Давай, қазір мен көрейін. Қызым, дәу стол болмады, прям ұзын. Так что мына үшеуін қоса салайық. Қазір көрейікші өзі неше адам келетінін. Может, бір стол да жетеді қазір. Балалардікі бөлек, сендердікі бөлек үшеуіне, сосын үлкендерге бөлек істейміз. Жарайды, анашым. Міне, осылай қояйық, сосын қазір күшті орындықтар қойып қоямыз. Так, все, жетпейді деп ойладым, сол үшін былай істей салдым. Так, балалар, отыра тұрыңдар осы жерде. Қазір еще менің балам келеді, как раз ұлым тоже. А, жарайды. Кеттік, қыздар, тамақ жасап келейік ана жақтан. Жарайды. А біз онда украшениялармен істейміз тогда. Вау, қандай әдемі болды, иә? Мирас көке, күшті жасадыңыздар ғой. Конечно, біз ғой, біз. Все, шапочкаларды киіп көрін, киіп қойыңдар. Сосын қазір көреміз. Все. Қазір менің другым келеді, ха-ха-ха. Сәлеметсіздер ме? Привет, досым. Обнял, поднял. О, мынау маған ба шапочка? Иә. Так, шапочкамды киіп алайын. О, қалайсың? Әділет, жақсы, өзіңіз? Жақсы, конечно. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Туған күніңізбен, туған күніңмен. Рахмет. Рахмет. Мә, күшті қылып істепсіңдер ғой, стол да күшті. Андай, прям күшті, айта алмай тұрмын ғой, даже сөзбен жеткізуге болмайды. Күшті прям. Ал онда пиццаларымызды жеп, сосын билейік. Танцпол. Так, бүкілін жеп болдық, енді кеттік. Ал кеттік. 30 минут билеп болған соң. Ха-ха-ха. Не нәрсе, біз бір сағат билегенбіз бе? Соны айтам, уже түн батып кеткен. Мороженое жейік та. Бассейнге барып қазір. Үстінде бассейн бар ғой. Жүріңдер. Так, келдік. Ал жүріңдер, кеттік. Иә, сондай болған ғой. Короче, бұл үйді мен дизайнын прям 1 миллион миллион жыл істедім ғой. Вообще, свет бар екен аяқта. Короче, солай, солай, солай. Мына мороженое жеп қойыңдар, міне. Иә, тәтті екен, күшті прям. Қыздар, что там? Мороженое жеп алайық та. Иә. Күшті екен. Күшті. Беш қанша көрейін. А, күшті екен. Иә, солай болды да. Сосын біз үйімізді бір жыл құрастыра алмай, анау мынау болды, короче. Ойбай, біз бір сағат сөйлесіппіз. Бағана сағат 11 болып еді. Ал қазір 12. Сағат 12 болды, короче, мен что-то ұйқым келіп тұр. Сендердің ше, менің де, мен вообще ұйықтап бара тұрмын ғой. Давайте ертең Барби киноға барайық. Аналар не? Барби кино? Барби кино. Мен де барамын. Конечно, енді біз де бармаймыз ба? Иә, Барби киноға барайық та, сол жақта күшті шығар. Иә, осы кино көрмегенге көп болды. Так что барамыз. Давайте ертең, суббота, воскресенье барайық. Ну, давайте. Давайте, пока онда. Пока. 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 Давайте. Достар, осымен менің видеом бітті. Әкемізге дайындаған сыйлық. Әкемізге дайындаған сыйлық. Қазір береміз. Ей, анау қайда? А, ол астында, туалетте. А, жарайды. Қазір подарканы береміз. Так, тығып қой. Тығып қой. Міне, мынау саған PlayStation ойнауға керек ойын. Менде PlayStation жоқ қой. Вот смысл. Сендер маған PlayStation бересіңдер ма? Міне саған, міне сенің PlayStation. Рахмет сендерге. И жандарым сол, келіңдерші. Рахмет сендерге көп, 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 көп. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Егер сіздерге осы видео ұнаса, осылай әкелеріңізді қуантқыларыңыз келсе, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем пока.